Картинаны 1280 жыл салынғаны анықталды. Айта кетейік, бұған дейін суретші Чимабуэның еңбектері ешқашан сатылымға шықпаған. Бағдарламаны әрі қарай студия қонақтарымен жалғастырайық. Дәл қазір студиямызға Алтаспап жігіттер келеді. Алтаспап? Бесаспап дегенде естуім бар еді, Алтаспап дегенде бірінші естіппін. Енді бесеуге сыймаса қайтейін енді. Домбыра біреу, баян екеу, асатаяқ үшеу, дабыл төртеу, дарбуке бесеу, шаңқобыз алтау. Алтаспап болды ма? Иә, дұрыс сөз тапқанға қолқа жоқ ендеше. Қарсалай қымбат көрермен, Алатау серілерінің тобы. Бүгін бізде қонақта Қуаныш Алтыбаев, Жасұлан Мұсағалиев, Ғибрат Жұмағұлов, Рауан Ексілов, Жасұлан Сақаев, Азат Дулатұлы, Ербол Мағауияұлы бастаған Алатау серілері бүгін бізде қонақта. Қарсалай. Қайырлы таң, жігіттер. Қош келдіңдер. Өздеріңіз алтаусыздар. Аспаптарыңыз нешеу? Қанша аспап? Сен қателессің ғой, аспап, жеті аспап сияқты ғой. Қанша аспап? Онға жуық аспап. Қолға ілінген алып келді. Он аспап не көреген онда? Әнге қатысы бар аспаптар. Жігіттер, қош келдіңіздер. Жалпы алты аспап деп әзілдеп жатырмыз. Негізі Алатау серілерінде сахнада қанша аспап қолданасыздар сіздер? Біз енді домбыра, үш жүкті домбыра, сасырнай, сыбызғы, шаңғобыз, асатаяқ, дабыл, сосын ұрмал аспап, дарбука, баян. Тоғыз болды ма сонымен? Енді мынау топтың атауына тоқталайықшы. Неліктен Алатау деп қойдыңыздар? Неге мысалға Тарбағатай серілер емес, Алтай серілер емес деген. Негізі біздің басымызды қосқан Алматыдағы Алатау дәстүрлі өнер театры дей тұрған менен еңсеміз алар биігіміз Алатаудан да биік болсын деп Алатау серілері. Тамаша. Ал жігіттер енді қазір сол театрдың қанатында жұмыс жасап жатырсыздар, иә? Сіздердің мына репертуарларыңызды кім таңдайды? Және мына аспаптарға бөліп, оны жаңа бір ансамбль секілді, жаңа бір оркестр секілді үйлестіріп, партитураларын бөліп деген сияқты, оны кім жасайды сіздерді? Енді мен жауап берейін. Біз енді бола ма жауап берсем деп қойып? Біз енді репертуар таңдағанда біз барлығымыз бірге отырып, бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығады деген секілді. Бірге отырып ақылдасамыз, бірге ән таңдаймыз. Әрқайсымыз алтауымыз алт жақтан идея алып барамыз ғой. Сіздер КВНщиктер сияқты екенсіздер? Топ болғаннан солай болады, жалпы өзі бір әнді алған кезде өзі. Ал енді ол жақсы, ол әнді енді барлықтарыңыз мақұлдауларыңыз дұрыс. Ұнаған әнді бәріңіз топтасып мақұлдау. Ал енді аспапқа бөлуде, оның жаңағы қай аспап қай кезде ойнату керектігі деген сияқты мәселені қалай істейсіздер оны? Оны да дәл солай өзіміз. Айтып отырмын ғой, тегісін жатқызып өзіміз басында қиын болады. Аранжировщик істеп бере ма бәрін? Өзіміз дайын күйді апарамыз. Дайын күйді апарамыз. Әрбір құлақ қағысын бәрін ойнауын бәрін дайын. Әрқайсыларыңыз бір ғана аспапта ойнайсыздар ма? Әлде кез келген аспапта ойнай бересіз? Кезекпен ауысып ойнай береміз. Тамаша. Бәрі жоғары маман иелері ғой. Бірі консерватория, бірі жүрген бітірген. Бұлар шыны керек дәстүрлі профессионал әншілер, дәстүрлі әншілер. Шындығын айтқанда бар ғой деп. Бұларға қай аспап болсын айта берді. Енді мынау стилистикаға келетін болсақ, киімді кім таңдайды? Топтың жалпы мынау логотипін нені білдіреді? Жалпы осы киімге тұрақтап, енді басында да басқа киімдер болған, кейіннен өзімізге осындай тігіншілерге барып, өзімізді біздің бақытымызды көріп, жігіттердің түр әлпетін әрқайсысы бір-біріне ұқсамайтын, сен тұр мен атайын деген бір-бір бөлек-бөлек тұлға болғанын, осындай бір топ болғанын үйлестіріп, осындай сәнгерлерге барып, үстімізге ерекшелендіріп, бір топ екенімізді елден ерекше болуды біз өзімізді қаладық шыны керек. Бізде бір ел екенімізді көрсетеміз. Жақсы, енді жігіттер, мына бұрынғының серілерін бәріміз білеміз, қандай болғандығын. Ал енді қазіргінің серілері қандай болу керек? Дәл сондай ғой. Кішкене заманауи. Заманы басқа десекші. Сіздер сондайсыздар ма? Енді ол енді Көлік айдаймыз, атпен жүрмейміз. Айырмашылық сода болар деп тек қана көлікте ғана айырмашылық. Жеңіл бетін айтып жатырмын. Үйленгенсің бе, бойдақсың ба? Мен үйленгем. Үйге баратын адамсың ба? Мынау сіздің қолыңыздағы аспапты сұрағым келіп тұр.
бұл негізі даңғара деп айтылады, дауылпаз деп айтылады. Негізі осы кезіндегі жаугершіліктің кезінен бастап келе жатқан бұл белгі беру бір, иә, бәрін бір жинап бір Қоңырау сияқты ғой бұл. құлағын бір елең еткізіп, бір дауысын шығарып қойсайшы. Көрсетші дауысын. Доң-доң. Өздеріңіз безендірдіңіз ба? Мынау таңбалармен. Арнайы бұл заказбен Алатау Бұны тері ғой, иә? иә, Тері, ешкінің терісінен жасалған. Ешкінің терісі ме? А келесі аспапшы? бұл түрік елдерінің дарбукасы. Дарбука. Жақсы, баян. Ана енді асатаяқты осы бір түрмен ғана бола ма, жоқ бұнда неше түрлері бола ма? Неше түрлі болады. бұл енді Бұл негізі бақсылық нелерде қолданылады ғой, бұл, Шамандарда. Сол кезден басталған аспаптар ғой. Топтың бақсы өзің болып тұрсың ғой. Жігіттер, мынау Instagram парақшаларыңызда жылдың нүктесін қоятындай бір үлкен жаңалығымыз бар депсіздер, иә? Бұл қандай жаңалық? Эксклюзив болсын, бөлісіңіздер. Енді биылға Жеке біз енді көбінесе арық сөйлеп семіз шығу деп қарамыз. Дей тұрған мен сіздерге бір жіптің ұшына тарқатып айтайық. Біз жақында Жіптің үшін Раушанға беріп кетіңіздер. Молдабай бабамыздың өзі елге, бүкіл халыққа мәшһүр болған жалғыз әні бар. Жалғыз ән демекші, тағы да әндер табылып жатыр. Молдабайдың әні деген. Сол көбісі орындайды екен, содан ешкім бейнебаян түсірмеген. Соған Алатау серілері. Иә, бұны енді біз енді бірінші Бекболат ағамыздан естідік, онымен кейін Ерлан Рысқали айтып жүрді. Бірақ оны бірінші әкеп осы қазақ ән айналымына әкеліп қосқанда кісілерді білетін шығарсыздар. Бекболат ағаның алдында орындаған осы негізі батыс өңірінің әні ғой негізі. Молдабайдың әні. Бірақ көбінесе арқа өңірінің әншілері көп орындайды осы әнді. Енді біз нақтысын бірақ осы мен естуімше осы Құныпия Алпысбаев ағамыз да орындаған екен, ең жас кезінде, студент кезінде. Ол енді қай замандар екен енді айтуы біраз уақыттар бұрын. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, жігіттерге хабарласып тұр екен. Қабылдайық, қайырлы таң. Құрметті хабар арнасының көрермендері, құрметті Алатау ансамблінің жігіттері, сіздердің өнерлеріңізбен бір рет тамашалаған маған өте ұнайды. Халықты ұлттық мәнерді сақтай білулеріңіз, халыққа жағымды дауыспенен жеткізулеріңізді ұнайды. Мынау менің өтінішім біреу-ақ халықтық дәстүрді ұстандық екен деп, жәндегі мынау әйел балаға лайықты кейбір жәндегі бойға анау-мынауды жапсыра беруді неғыл керек, ер азаматтың киімінде болу керек, бүгінгі тұрыстарым ұнап тұр. Сондықтан өнерлеріңді тек қана алға басушылық болсын, елімізге елеулі болыңдар. Досмұқан секілді елімізге қалаулы ансамбль болуларына шын жүректен тілектеспін. Көп рахмет ағамыз. Әйелдердің киімі дегенде қорқа бастады да. Әйелдердің қалай киіну керектігін көрсететін бір сондай киіммен шығыңдаршы деп айтады екен. Жақсы, ағамыз өте дұрыс айтып отыр. Шынында да ер азаматтардың мына қазақтың бір ұлттық колоритін сендердің болмыстарыңнан көріп, соған риза болып жатырмыз деп өзінің ризашылығын білдіріп отыр. Көп рахмет аға сізге. Тілектеріңізге. Ал енді кез келген аспапты орындайды ғой, аспап деген енді ол. Жігіттермен ойын ойнатса қалай болады? Бірінші ойын ойнап алайық па? Жоқ әлде ән айтып алайық па? Ойын ойнап алайық. Бұл таңертеңгілік бағдарлама. Сондықтан біз келген қонақтардың кішкене ұйқысын ашу үшін бірінші ойын ойнап аламыз. Содан кейін барып ары қаратай әнге кетейік онда. Қонақ қойдан жуас дейді. Сіздердің айтқандарыңыз. Онда былай болсын. Онда Раушан былай істейік. Қазір жігіттерге бір танымал әншінің танымал әнін берейік. Соны тыңдап алғаннан кейін жігіттер соны аспапта орындап көрейік. Орындай аласыздар ғой, иә? Көреген шамамыз береміз. Ендеше онда тыңдайық. Бұл ән кімнің әні, қандай ән? Ендеше, ал Режиссер бастайық. мырзалар дайын болса әнді беріп көрейік. Танымал ән. Білетін шығарсыздар енді. Аспанға қарай. Абай Бегей ағамыздың әні. Аспанға қарайын. Ал енді Абай Бегей ағамыздың ән қоржынындағы бір шоқтығы Абай ағамызды осы эстрада өнеріне келген аспанға қарайын деген әні ғой. Жарайды, ендеше. Алатау серілерінің орындауында бұл ән қалай естілер екен? аспанға қарайын. Қайырма. Келбетіңе танысамын.
selam sana. Жұлдыз мısın ay mısın? Az olur mu sen sana? Balıklanan ay mısın? Saltanatlı emmi. Aralayımın gül baktı. Süydüm seni canım benim. Şırıllaysın malbetti. Yazmana karayımın жұлдызды sanayımın. Sol жұлдыздың ішінде sen olsun araydım. Armanı talaydım bağıma balayımın. Ben seni süyemin, ben seni kalayımın. Aslanға karayımın, жұлдызды sanayımın. Sol жұлдыздың ішінде sen olsun araydım. Armanı talaydım. Ойбай жігіттермен серілер Бастап топлап қойсаң оқисың. болды Я екен ғой, бізде иә? келесі ән бар ғой тағы. Келесі Көрейік, келесі ән тыңдап көрейік. қысқа қайрайық, иә? Бір қабат, бір Қайырмасын куплет айтасың, айтсаң, немесе қайырмасын көрейік. Біледі. Бұл ән кім білесіздер ғой? Иә. Қайырмасын ғана, иә. Кім білесіздер? концерті болайын деп жатқан әбдіжаппар әлқожаның оригиналсын деген әні. Иә, Sen originalsın, taza, tabii nersin? Sağan kolu jet almay beri ginalsın. Sen originalsın. Al biz tabii Келесі әнге gineriz. кезек берейік. Вай, ба. Бір кезде бәріміз жылатқан Ғаділбек Жанайдың Қаншайым Қаншайым ба? Кеттік ендеше. Қаншайымым ау, жүрегім мен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің. Қаншайымым ау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде сен келші көр. Бәрекелді. Бәрекелді. Келесі ән. билеттетін ән бар ма? Өз өзіңді жеңбей, жеңеріңе сенбей, арман. Қуандық Рақымның проблема жоқ па? Қуандық Бұны Рақым, иә? білеміз бе екен? Проблема болмай ма? Айту проблема болады ау. Ал кет. Қарыздарым қанша, қарыздарым қанша, күліп жүре берем, қайғысы жылғанша. Проблемалар бар деп уайымдама сонша, шешіледі бәрі, шешілетін болса, шешіледі бәрі, шешілетін болса. Бәрекелді жігіттер. Тағы Тағы ән бір бар ән ма? көрейік па жоқ мұқпаға ма? Көрейікші. Біреу көрейік, ә? Біреу көрейік. Жасұланның әні. Бұлар кімнің әні бұлар? Кім айтатын еді? Кімнің әні бұлар? Шетелдік қандай еді? Ауына Ал кет. Давай. Кешіріңіздер. Қазақ ел бізге келмейді екен бұндай. Иә, бәрекелді. Жақсы. Жігіттер, Көп рахмет. тамаша. Енді қай әнге салсақ та әкетіп жатсыздар, сен енді Тоқтата алмай жатырмыз, иә? Соны қазір жігіттердің өздерінің репертуарына қазір келеміз. Соның алдында сіздер Төреғалимен не жоспарлап жүрсіздер? Соны айтып жіберіңіздер. Инстаграм парақшаларыңыздан байқап қалған сияқты. Бұйырса жақсы жаңалықтар болады аға. Дуэт қой. Шетін шығарсақ қалай? Бағана жібін Раушанға ақыр бердің ғой. Шебін беріп қойдық қой. Жаңалықпен келейік. Тарқатайық та енді жайлап. Ал бізге енді алдағы эфирлерге де айтатын жаңалықтарымыз. Бүгін бәрін айтса ғой. Жақсы ендеше. Жарайды, онда қонаққа дейін сұрайық жігіттерден. Ендеше бүгін бізге қандай ән алып келдіңіздер қонаққа де? Өз репертуарларыңыздан. Біз енді осы халыққа алғашқы бір табан жақындатқан осы Молдабай деген ән. Молдабайдың әні. Молдабай, иә? Тәңір берген Молдабай. Малға жарлы болса да Айтар сөзге телге бай. Бәрекелді. Жақсы, ендеше жігіттерді біз ортаға шақырайық. Мен мынау жет аспап жігіттерге. Біз мына жақтан тыңдайық.
Так, өздеріңіз қалай енді? Ананы берсе маған. Қай аспаптың микрофонын қалай тұру керек? Ана жаққа отыра аламын? Ал жігіттер, сәттілік Алатау серілері қабыл алыңыздар. Тәңір берген молдабай, малға жарлы болса да айтар сөзге тілге бай. Сөйлер сөзге келгенде орынбордың алдында тағалаған жорғадай. Сөйлетілім жалықтау жақыра жақсы қалыпта. Білгеніңді айтпасаң тыңдар сөзің бар мекен сіздің айтар халыққа. Айтарыңды анықта, ақ қуғыстай жалықта. Жақсы менен жаманды қаусырмаша қызыл тіл көп ішінде қалықта. Молдабайдың әледің, осылай қылып ән салсаң домбыраның сәледің. Алтын қалпақ жезтелбек хандар киген көзіне, кімдер әуес болмаған молдабайдың сөзіне. Ақ жібегі болмаса үйдің сәні келмейді, шымыраулы болмаса шидің сәні келмейді. Егеске жауын мұқатпай ердің сәні келмейді. Қара жерден қар кетпей, көкірай шалғын шөп өспей, жердің сәні келмейді. Қызыл жасыл киінбей, қыздың сәні келмейді. Аққу ұшып қаз қонбай, көлдің сәні келмейді. Молдабайдың әнедің, осылай қылып ән салсам домбыраның сәледің. Жігіттер. Үйкүні шайды яшатын ән екен. Жасасын Алатау серілері. Сәттілік тілейміз. Көп жігіттер шығармашылық табыс тілейміз. Биіктен көріне беріңдер. Жақсы жаңалықтарыңызбен студияда көріп тұрайық, кездесіп тұрайық. Ал қымбат көрермен, біз бағдарламамызды одан ары қарай жалғастырамыз. Сіздермен бірге болған Алатау серілері соңғы жылдары